Оқушылар барлықтарына сәлем. Біз бүгін емтихан сұрақтарын талдайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Солтүстік жартышар материгі екеу, ол Солтүстік Америка және Еуразия. Оңтүстік жартышар материктері төртеу болады: Оңтүстік Америка, Австралия, Антарктида, Африка жүндері. Және одан бөлек тағы да мәлімет. Шығыс жартышар материктері дейтін болса, онда ол Еуразия, Австралия, Антарктида және Африка кіреді. Батыс жар материктеріне екі Америка кіреді. Сонымен солтүстік жар шар материгі Еуразия, солтүстік Америка жауапсы. Ол географиялық ашылуы нәтижесінде дүниежүзілік картасына енген аймақ ол Австралия. 1771 жылы Джеймс Кук Жаңа Зеландия мен Австралияның шығыс жағалауын ашты. Жалпы ол географиялық ашылуы нәтижесінде енген материктер ол Америка, Антарктида, Австралия. Екінші жауап А, Австралия. Полимерлерді өңдеу химиясының өнімдері пластмасса және шиналар. Негізгі химия өнімдері, негізі олар бірнеше болады. Оған негізгі химия өнімдеріне қышқылдар, қоспалар, фосфор, минерал тыңайтқыштар жатады. Сонымен бұл жерде жауап негізгі химия өнімдері көп қышқыл мен минерал тыңайтқыштар болады. 4 С жауап. Дүниежүзінде ірі қара етін көп өндіретін мемлекет ол Мексика. Жалпы Мексика мал шаруашылығы жөнінде екінші орында, Бразилия үшінші орында. Мен 5 деген жауап А жауап болады. Алтыншы сұрақ. Австралияда шөл және шөлейттердің көп болу салдарынан дамыған шаруашылық. Австралияда дамыған шаруашылық қой. Австралия меринес қойларының саны жөнінен дүниежүзінде бірінші орын алады. 130 миллион қой бар. Жер бетіндегі төмен қысым белдеу. Жер бетінде төмен қысым болып келетін 3 белдеу бар, жоғары қысым болып келетін 4 белдеу бар. Жер бетінде төмен қысым белдеу. 1 экватор, 2 қоңыржай. 4 жоғары қысым бар, 2 тропик, 2 арктика. Мына жерде тропикте қоңыржайда берілген, қоңыржайда экваторда берілген, бірақ төмен қысым ретінде бұл жерде экватор алынды. Сонымен жер бетінде төмен қысым болатын белдеу саны 3 екен ол. 1 экватор, 2 қоңыржай. Еуразияның Атлант мұхит алабының өзені. Еуразияның Атлант мұхит жағалауында өзендер: Дунай, Рейн, Висла өзендері. Яғни Еуразияның Атлант мұхит жағалауында өзендер: Дунай, Рейн, Висла. Подробно айтатын болсақ, Еуразияның солтүстік мұз мұхит жағалауында өзендер: Об, Энзи, Лена. Үнді мұхит жағалауында өзендер: Үнді, Ганг, Брахматура. Тынық мұхит жағалау өзендері: Хуанхэ, Янцзы, Меконг. Яғни мына жерде 7-ші сұрақта жауап Дунай болады. Мадагаскар аралының қалқа Малагасилер. Сарыарқаның батыстан шығысқа дейін ұзындығы: Сарыарқа батыстан шығысқа дейін ұзындығы 1200 километр. Батысында ені 900 километр, шығысында ені 350 километр. Сарыарқаның ең биік нүктесі Ақсораның шыңы 1565 метр. Тарбағатай тауының ең биік нүктесі: Тарбағатай екі таудан тұрады. Сауыр Тарбағатай екі таудан тұрады. Сауыр және Тарбағатай. Сауыр тауының биік нүктесі Мұзтау 3806 метр. Ал Тарбағатай тауының биік нүктесі Тастау 2992. Сонымен Тарбағатайдың биік нүктесі Тастау 2992 метр. Сонымен жауап 11-де Б болады. 12-ші сұрақ. Талас алатауының оңтүстік батысындағы жоталар. Талас алатауының оңтүстік батысында бірнеше жота бар: Піскем, Көксу, Майдантал, Ойқайың, Өгем, Сайрам, Қожымтау, Қазығұрт, Боралдай деген. Бұл жерде бар жауап Піскем. 12-де Е жауап болады. АқШ-тың химия өнеркәсібінің негізгі орталығы, АқШ-тың химия астанасы ол Хьюстон қаласы. Солтүстік Америка материгінің солтүстік шығыс жағын зерттеуге ұсынған саяхатшының есімі аталатын өзен бұл жерде. Ілгілған ол Маккензи өзені. Жерінің ауданы мен халқының саны жөнінен дүниежүзінде 5-ші орын алатын мемлекет ол Бразилия. Бразилияның жер аумағы 8 миллион 512 мың километр.
халық саны 205 миллион, яғни Бразилия жерінің ауданы мен халық саны жөнінен дүниежүзінде 5-ші орын алады. 15-ші сұрақ. Гвинея шығанағының жағалауында сүрінбеген динозавр атымен аталған Африка елі ол Камерун. 15-ті С жауап болады. Еуропа мен Азия дүние бөліктерінде орналасқан, шекарасы қара мәрмәр және жерорта теңізі орналасатын ел. Еуропа мен Азия дүние бөлігінде орналасқан, шекарасы қара мәрмәр және жерорта теңізі орналасатын ел ол Түркия. Түркияның 97% оңтүстік батыс пен батыс Азияда, 3% шығыс Еуропада орналасқан. Яғни ол Түркия. Түркия екі дүние бөлігінде орналасқан мемлекет Қазақстан сияқты. Егер туу 22.8, өлім 8.3% болса, халықтың табиғи өсімі 22.8-ден 8.3-ті аламыз. Сонда жауап 14.5 шығады. Жер шарында халық саны 7 миллиард адам. 2013 жылғы мәлімет. Ауыл шаруашылығында 1.5 миллиард адам еңбек етеді. Ауыл шаруашылығында жұмыс істейтін адамдардың үлесі. Бұл жерде 7-ні 100-ге бөлу керек және одан шыққан сандарды үшін көбейтіп отырсаңдар болады. 700-ге бөлсеңдер 0,7 шығады. Оны егер сендер көбейтетін болсаңдар, жауап 18,6 шығады. Сонымен 18-де де жауап. Келесі 19-шы сұрақ. 18-ші сұрақта толық түсіндіре кетейін. Шығарып тұрып айтып отырмын. 7 бөлеміз 100, 0,7 шығады. Көбейтеміз 18,6. Сонда 1,3 миллиард жоқ. Осындай есептерге келсек, осылай шығарасың. Келесі солтүстік тропик 23,5. Солтүстік ендік оңтүстік тропик шеңбері 23,5. Оңтүстік ендік арақашықтығы. Солтүстік тропик пен оңтүстік тропик арасында арақашықтық 47 градус болады. Яғни 47-ні зымбырге көбейтеміз. Сонда жауап. Жауап 5217 шығады. 47 көбейтіп 110. 5217. Отыз сегізінші сұрақ. Мұнай өңдеу зауыттары. Қазақстанда 3 мұнай өңдеу зауыты бар. Ең бірінші ашылған Атырау, кейін Шымкент, Павлодар. Сонымен жауап Д, Е және Аш. Шымкент, Атырау, Павлодар. Мұнай өңдеу зауыттары. Дүниежүзілік мұхитқа шыға алмайтын Африка елдері. Африка мұхитқа шыға алмайтын Африка елдері ол Замбия, Шад және Нигер. Қалғандары бұл жерде мұхитқа шыға алады. Жауап 39-да А, Э және Д. Шад, Замбия, Нигер мұхитқа шыға алмайды. Канада ерекшеленетін бай табиғат ресурстары. Канада дүниежүзінде орман мен көгілдір көлдер жөнінен дүниежүзінде жан басына шаққанда бірінші орын алады. Сонымен жауап А және Е. Кенді Алтай жоталары. Кенді Алтай жоталары бұл жерде. Күшім, қалба және барын кіреді. Қалғандары басқа таудың жоталары. Және так мына жерде мен сұрақ дұрыс оқымаппын. Кенді Алтай жоталары Б Иванов болатын негізі. Сонда жауап бұл жерде негізі Б Иванов, Висла, Холзун, Коксу. Сонда бұл жерде жауап 30-да С Д болады. Б Холзун болады. Сонымен білесіңдер, Кенді Алтай жоталары Б Иванов, Иства, Озын, Коксу. Өйткені Алтай ішке бөлінеді. Оңтүстік Алтай, Кенді Алтай, Қалба жатасыз. Жерде Кенді Алтай сұрап тұр. Жауап сады. Білді, Озын. Оңтүстік Алтай жоталары. Оңтүстік Алтай өзекке бөлінеді. Оңтүстік Алтай және солтүстік Алтай болып. Оңтүстік Алтайдың жоталары оңтүстік Алтай Сарытау күршім. Оңтүстік Алтайдың солтүстік жоталары Тарбағатай, сарымсақты, нарын. Бұл жерде нарын, сарымсақты, және нарын сарымсақты кіреді. Сонда 31-де А жауап және G жауабы. Нарын сарымсақты.
Мұғалжардан бастау алатын өзендер. Мұғалжардан бастау алатын 5 өзен бар негізі. Жем, Ырғыз, Ор, Тобыл, Талды. Мына жерде жауап. Іздесек онда Жем, Ырғыз бар. 32-де жауап. Сонымен С және А жауаптар болады. 33. Қазақстанда құмға сіңіп кететін өзендер. Қазақстанға құмға сіңіп кететін өзендер олар. Шу, Сарысу, Торғай, Ырғыз, Талас. Сонымен құмға сіңіп кететін өзендер. Ырғыз, Торғай, Талас, Шу, Сарысу. Бұл жерде Сарысу бар. Шу бар. Шу, Сарысу өзендері. Жауап 33-те А және С жауабы. 34. Ақ шамасына сағаттық белгілер саны. Ақш қарасындар 82.5-тен былай қарай кіреді сағаттық белгілер. Сонда ақш шамасына сағаттық белгілер 5, 6, 7. С, F және D жауапты. Ақш шамасына сағаттық белгілер саны 5, 6, 7. Сонымен бұл нұсқа бойынша талдау бітті. Келесі 81-ден 07 деген нұсқаны талдайтын боламыз. Дүниежүзінің саяси картасын анықтауға болады. Мемлекеттің шекарасын анықтауға болады. Яғни жауап С. Магелланның жер шарын айналып жүзу нәтижесі. Магеллан саяхаты үш нәтижесі бар. Жердің шар тәрізді екенін дәлелдеді. Тынық мұхитын ашты. Және дүниежүзілік мұхиттардың бір тұтас екенін дәлелдеді. Бұл жерде А жауап болады. Жердің шар тәрізді екенін дәлелдеді. Каспий теңізі жағалауында орналасқан елдер. Каспий теңізі жағалауында орналасқан негізі 5 ел бар. Олар Қазақстан, Ресей, Түркменстан, Әзербайжан және Иран. Бұл жерде 3-те Е жауап болады. Қазақстан, Ресей, Түркменстан. Еуропа мен Азияны байланыстыратын транзиттік ел. Әрине Б жауап Қазақстан. Солтүстік жартышарда орманы көп елдер. Солтүстік жартышар елдерін алдын айтып кеткенбіз. Ол Солтүстік Америка және Еуразия. Солтүстік жартышарда орманы көп елдер ол Канада және АқШ. Канада, Ресей болсында болады. Тұщысудың басым қоры шоғырланған аймақ ол Антарктида және Арктика. Антарктида дүниежүзінде тұщысудың 80-90% шоғырланған. Жетінші сұрақ. Ежелгі Еуразия материгінен ажыраған мемлекеттер. Материктер. Ежелгі Еуразия материгінен ажыраған материктер. Еуразия материгіне кіретін екі материк бар ол. Еуразия мен Солтүстік Америка. Ежелгі бір тұтас материк Пангея. Пангея екіге бөлінген. Еуразия және Гондвана ол. Еуразия кіретін. Еуразия мен Солтүстік Америка. Жетте бір жауап. Гондвана материгіне ажыраған мемлекеттер. Гондванаға 4 материк кіреді. Оңтүстік Америка, Африка, Австралия, Антарктида кіреді. Сонымен 8-де А жауап. Оңтүстік Америка және Африка. Картографиялық проекция түрлері. Проекцияның екі түрі бар. Азимуттық және силиндрлік межеде берілген. Картографиялық проекция ол силиндрлік берілген. 9-да Е жауап. Ақмола облысы аумағында алтын кен орындары. Ақмола облысы аумағындағы алтын кен орындары Василков, Жолымбет, Бестөбе, Ақбейт. Негізі 4 алтын кен орны бар. Бұл жерде бірақ бізге Василков және Жолымбет берілген. Онда бір жауап. ЮНЕСКО-ның шешімімен бейбітшілік қаласы медалімен марапатталған қала. 1999 жылы марапатталған қала ол Астана. 11 А жауап. Каспий теңізінің өзекті мәселе ол биомассаны сақтау. Өйткені мұнай өндіріліп Каспий теңізінде оның қалдықтары биомассаға зиян тигізіп жатыр. Молдованың негізгі өзендері. Молдовада екі негізгі өзен бар. Прут және Днестр. Оның ішінде Д жауап. Днестр өзені. Оңтүстік Африка материгінің астанасы Претория.
қаласы. АқШ құрлық бойынша шекараласатын мемлекеттер. АқШ құрлықта екі мемлекетпен шекараласады. Солтүстігінде Канада, оңтүстігінде Мексика. Сонда жауап. F және H. Жанартау қатысты жауаптар. Магма көтерілген өзек көмей. Дұрыс. А жауап болады. Және тостаған тәрізділігі кратер. С жауап дұрыс. Және ыстық қоймалы зұлзаттың жер бетінен төгілуі. H жауап сонда. 27. А, B және H жауаптар. 27. А, С және H жауаптары дұрыс болып келеді. Жер шар тәрізді деген Пифагордың түсінігін ілгері дамытқан ол Е жауап Аристотель деген ғалым. Карталар келесі белгілеріне қарай бөлінеді. Жалпы карталар төртке бөлінеді. Қамтылған аумағы, мазмұны, масштабына және қолдану сипатына қарай. Бұл жерде қамтылған аумағына, қолдану сипатына және мазмұнына қарай берілген. Сонда 29-да А жауап, С жауап және Е жауап. Қазақстан тау мұздықтарының типтері. Бізде Қазақстанның тау мұздықтарының үш типі бар. Тегістелген төбе мұздықтары. 1% алып жатыр, таудың ең басына алады. Одан кейін тау беткейлері мұздықтары 33% алып жатыр және аңғарлық мұздықтар 66% алып жатыр. Бұл жерде тау беткейлері мұздықтары, тегістелген төбе мұздықтары және аңғарлық мұздықтар А, G, H жауаптары дұрыс. Жамайка Қазақстанның топырақ жамылғысының типтері. Бізде топырақтың үш тип бар. Қара топырақ, қара қоңыр топырақ, сұр топырақ, қара топырақ. Дала зонасында таралған, аумағы 25 миллиметр, 9-да 5% алып жатыр. Қара топырақ зонаға Қазақстанның кіретін облыстары. Қостанай облысы түгелімен, солтүстік Қазақстан облысы және Ақмола, Павлодар, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарының солтүстік бөліктерін алып жатыр. Келесі қара қоңыр топырақ ол Қазақстанның 34% алып жатыр. Қара қоңыр топыраққа Шығыс Қазақстан, Орталық Қазақстан және Тарбағатай өңірлері кіреді. Жалпы Шығыс пен Орталық қара қоңыр топыраққа кіреді. Ал сұр қоңыр топырақ ол оңтүстікте. Сонымен жауап бұл жерде. Сұр қоңыр, қара қоңыр, қара. А, С және Д жауаптары. Қазақстанда басты қалдық көлдер. Бізде басты екі қалдық көл бар. Ол Арал және Каспий. Одан бөлек бізде тектоникалық көлдер бар. Тектоникалық көлдерге Жайсан, Марқакөл көлдер жатады. Келесі сұрақ. Каспий маңы ойпатының оңтүстігінде құмдар. Мынандай сұрақ келуі мүмкін. Каспий маңы ойпатында құмдар деген. Арын, Батпай, Сағыр, Бозанай, Қостөлет, Мұнтеке, Тайсойған. Каспий маңы ойпатының ең үлкен құмы Тайсойған. Ал Каспий маңы ойпатының оңтүстігінде 60 мың километр жерді алып жатқан құм Қарақұм. 24-те аш жауап болады. Ауаның плюс 30 температурасының су буының мөлшері 50%, су буының граммдағы мөлшері плюс 30 градус температурада 30 грамм су буы болады. Ал 50% оның 15 грамм. 20-да Д жауап болады. Қазақстан шөл зонасында тіршілік ететін жануарлар. Ол қарақұйрық және ақбөкен. С және Е жауабы. Енді металдар 5 топқа бөлінеді. Соның ішінде ауыр түсті металдар бесеу, қорғасын, мырыш, никель, қалайы, мыс. Бұл жерде қорғасын, мыс берілген. Бұл жерде жауап F және H жауаптары. Негізі металдар 5 топқа бөлінеді. Ауыр металдар, қорғасын, мырыш, никель, қалайы, мыс. Жеңіл металдар болып бөлінеді. Титан, магний, алюминий. Және қымбат металдар. Ол алтын, күміс, платина. Одан кейін байыу балқитын материалдар болып бөлінеді. Вольфрам, молибден. Және сирек кездесетін металдар. Бергелий, ванадий, висмут деген сияқты металдар шықты. Келесі 32-ші сұрақ. Мұғалжар тауының негізгі пайдалы қазбалары. Мұғалжар тауында кездесетін негізгі пайдалы қазбалары. Никель, кобальт, хромит, мыс, қара және сирек металдар. Бұл жерде бізде жауап берілген никель және хромит. 32-де В және G жауабы.
палеозой эрасындағы тау қатпарлықтары. Палеозой эрасында екі тау тізбесі болған Каледон және Герсин деген. 8 сынып бойынша Каледонда көтерілді Сарыханның солтүстік батысы мен Тияншаның солтүстігі, Герсинде көтерілді Тияншаның батысы, Сарыханның шығысы, Мұғалжар, Алтай таулары. Латын Америкасында португал тілі мемлекеттік тіл болып саналатын елдер ел. Латын Америкасында португал тілі мемлекеттік тіл болып саналатын жалғыз ел бар, ол Бразилия. Астанасы Бразилия. Латын Америкасының 18 елі испан тілінде және оның құрамына кіретін 12 елі Кариб аралындай ағылшын тілінде сөйлейді. Суринам деген елі Нидерланд тілінде сөйлейді, Гайана деген елі француз тілінде сөйлейді. Біліп жүріңдер. Балық өнімдерін экспортқа шығарудан оңтүстік Америкада екі ірі мемлекет Чили мен Перу дүниежүзінде өндіретін балықтың 20% өндіреді. 35-те ел және жи жауаптары. Латын Америкасында дүниежүзілік мұхитқа шыға алмайтын елдер. Латын Америкасында мұхитқа шыға алмайтын екі ел бар. Ол Боливия және Парагвай. Сыр және жи жауаптары. Кестедегі мәліметтер сәйкелетін климаттық белгілер. Қысым жоғары болады ол, тропик пен арктика. Қаңтардың орташа температурасы плюс 16, шілденің орташа температурасы плюс 32, жауын шашын 100 мм кем, жел пассаттар сақталады. Бұл жерде бұл бір ғана жауапқа келеді, тропиктік континенттік деген. Қазақстан жеріндегі ірі табиғат аймақтары. Қазақстан 9 аймаққа бөлінеді. Және келесі Германияның тас көмірге негізделген қара металлургияның дамыған ішкі аудандары. Қара металлургия дамыған үш аудан бар. Рур, Сар және Ахен деген. Бұл жерде В және Д жауаптар келген. Сол дұрыс болады. Теңіз жағалауын басып жер флотын көбейтіп отырған мемлекеттер. Ол екі мемлекет, яғни теңіздің жерін құрғатып жатқан мемлекеттер. Жапония және Нидерланды. А және С жауаптары. Сонымен құрметті оқушылар, нұсқа талдау аяқталды. Сендерге ұнаған болса, жақсылап көріп, тамашалап және эфос жасаңдар. Сосын өзім таныстыра кетейін. Мен Ентаджизорг алтын белгі группасында сабақ беретін Берік Дәулетияров деген ағайларым болам. Асылбек Абилоның басшылығымен жүргізетін. Осы маусым айына география онлайн курсына жазылып жүріп жатыр. Жазылудың соңғы уақыты маусымның 2-сіне дейін. Егер сендер бір айдың ішінде географияны толық меңгеріп, даже 20 күннің ішінде географияны толық меңгеріп, ABT-ға дайын болып барған келсе, және онлайн курсқа қатысып, алдарында өздерінің білім дәрежелеріне сәйкес, жаттау қабілеттеріне сәйкес 30-35-40 балға шейін көтергілерің келсе, онда Кирафен онлайн курсқа қатысуға шақырамын.